Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Асыларына телеарнасының эфирінде жарты сағат бағдарламасы басталды. Бүгін бізде қонақта филология ғылымдарының докторы, профессор, ғалым, алаштанушы Айгүл Сымақова ханым. Айгүл апай, қош келдіңіз студиямызға. Көңіліңіз қалай? Бәрекелді апай. Айгүл апай, сіз осы ұзақ уақыттардан бері осы қазақ әдебиеттану ғылымында, жалпы алаштану саласында бір айтарлықтай үлес қосып, үлкен еңбектер атқарып келе жатырсыз. Сұрайын деген, осы алаш зиялыларының еңбектері қазіргі кезде қаншалықты толық зерттелді, қаншалықты толық жинақталды? Жалпы қаншалықты насихатталып та жатыр сол жинақталғандары? Біз совет кезінде білім алдық қой, мен өзім Мәскеуде оқу бітіріп, сол Мәскеудегі зиялы қауым бар екен. Әдебиетті шынайы түрде тоталитарлық емес жүйеде зерттеген ғалымдар бар деп сондай білім алып келген адаммын. 1988 жылы алаш ғылым ашылғанда мен орысша сөйлейтін, қазақша амандаса алмайтын, Мәскеуде қорғақ деген ғылым кандидаты болатынмын. Ахмет Байтұрсын, Әлихан Бөкейханов, мағжандарын, бисмилла рахман рахим деп басталатын зерттеулерін оқығанда қазақша, енді алланың құдіреті, сол жаңағы қазақ тілінің дұрыс нұсқасы алаш ғылымындағы қазақша сөйлейтін болдым. Содан бері бұл ғылымның қажеттілігін танытып келе жатамын. Және бұл алаш мұрасы, алаш ғылымы совет кезінде неліктен жабылғандықтан, соның себептерін көзім жеткенде басты кінә бисмилла рахман рахим деп бүкіл мақалаларын осымен жазған алаш ғалымдары. Екінші, қазақ ұлттық тілі, қазақ тіліндегі ғылым бар екенін еңбектермен дәлелдеп кеткен біздің мақтаныш ететін және 21-ші ғасырда қажетті ғылыми мұраны шет елдерде қазақ жерінде енді мойындалды ғой, дәлелдеп мойындатып келе жатқан ісім бар. Онда бір үлкен ғылымға үлес қостым деп айта алмаймын. Менікі тек насихаттау. Қаншалықты бір қазіргі кезде, енді жаңа өзіңіз айтып отырсыз ғой, бір жинақталды, қаншалықты топтастырылды? Алаш ғылыми мұрасы шығарылып жатыр әлі. Қазақ орыс тілінде насихатталып жатыр, бірақ мектеп пен жоғары оқу орындарында өзіміздің мына біздің ұрпаққа қажетті деңгейде насихатталмай келе жатыр. Оның себептерін білмеймін, себебі біздің мысалы алаш ғалымдарын әлемдік тарихқа, әлемдік әдебиеттануға, әлемдік әдебиет теориясына қосқан ғылыми үлестері шетелдіктерін мойындап, ғылыми сілтемелер ретінде мойындалып келе жатқан ғылыми ақпаратымыз бар. Бірақ өзіміздің мына ғылыми ортада және мына жоғары оқу орындары мектептерде алаштың ғылыми мұрасы 1-2 сағатпен шектеліп сол қажетті деңгейде насихатталмай келе жатыр. Осы бір үлкен өкініш, себебі алаш мұрасын меңгерген біздің замандастарымыз қазақтың мемлекеттілігін, тарихын біледі. Қазақ мемлекеттілігіне әр қазақ не істей алады? Етікші болсын, дәрігер болсын, ұстаз болсын, әркім қалай адал қызмет етудің үлгісін алаш зиялыларының еңбектерін және олардың өмір сүрген тәжірибесінен алуымыз қазір қажет. Біз қазір отансүйгіш дейміз, отансүйгішті мен өзім алашты, олардың мұраларын, еңбектерін өмір сүру тәжірибесін насихаттау арқылы әлі де болса насихаттауымыз керек деп санаймын. Жаңа Мәскеуде болдық, Мәскеуде білім алдық деп айтып жатырсыз ғой, сол кездерде осы алаш мұраларын қарай жүріп, алаш қайраткерлерінің еңбектерін ақтара жүріп, нені түсіндіңіз, нені аңғардыңыз? Ең бірінші осы алаш зиялыларына бір ден қойған шақтары. Мен Мәскеуде оқығанда қазіргі әдебиетті және әлем әдебиетін зерттедім. Одан қорғап келгенде ғана алаш мұрасы. Жоқ, ең алаш соны сұрап отырмын. Мен бұған көзім жеткенде, мысалы Әлихан Бөкейханның мақалалары, зерттеулер Оксфорд университетінде шыққан, Сорбон университетінің жинақтарында ғылыми зерттеулер шыққан Әлихан Бөкейхан сияқты қазақ ғалымы бар екен, мен үшін мақтаныш болды. Және ол мақалалар ағылшын тілінде, Польша тілінде, француз тілінде, осы тілдерді жетік білген Әлихан Бөкейхан сияқты ғалым болғаны совет кезінде маған өте бір үлкен төңкеріс болды да. Мен ресейлік ғалымдармен шектеліп жүрген екеніме көзім ашылды. Ахмет Байтұрсын қазақтың әліпбиін араб жазбасымен, араб таңбасымен қазақ әліпбиі деп түзеп бергенін мен мысалы 88 жыл ғана бірдім. Себебі Ахмет Байтұрсын айтқандай, қазақтың сөйлеу, біздің дыбыстық қазақ тілінің ерекшесі тек араб таңбаларымен әдемі келтіріледі және біздің 11-ші ғасырдан келе жатқан шағатай таңбаларын бабаларымыздың
қол жазбасын. Қожа Ахмет Сүйеудің кейін бергі бүкіл сығанақ дейі әл-фарабилердің қол жазбасынан қазір қорпақ көз жазып қалмас үшін сол таңбаларды Ахмет Байтұрсынұлы қазіргі қазақтың айтылу интонациясына келтіріп түрген төте жазуы мысалы түркі ғалымдары, түркологтары 1926 жылы Бакуде мойындаған және ішінде де мына түркі тілдер араб жазбасымен жазу әліпбиін кіргізген тұңғыш Байтұрсынов және оңнан солға жазу адамның мына қозғалысына бұлшық етіне баланың меңгеруіне жазудың ыңғайлы екенін дәлелдеген теориялық зерттеулер мен үшін үлкен бір жаңалық болды. Осы жаңа өзіңізді айтып отырған Әлихан Бөкейханов атамыз бір сөзінде тірі болсам қазаққа қызмет етпей қоймаймын дейді. Жалпы осыған орай өзіңіз биыл білесіз ЮНЕСКО-ның көлемінде аталып өтіп жатыр, осы шаралар өтіп жатыр. Қандай деңгейде өтіп жатыр осы шаралар? Жалпы алаш зиялыларын бір жалпы осы жаңа біз айтып отырған Әлихан Бөкейхановты болсын, біз қалай танып білуіміз керек және оны қалай түсініп, қалай түсіндіре алуымыз керек? Әлихан Бөкейхан, Ахмет Байтұрсынов, Оян Қазақ деген Мұржақып Дулат, Мағжан болсын, Жүсіпбектер болсын, бұлар бәрі ауылдық моладан сауатын ашқан 6 жастан бисмиллахиррахманиррахим деп Құранды оқып, Жүсіпбек Аймауытовтың қарт қожасы ол ауылдағы молда баланың тағдыры мысалы. Осының бәрін, бұлардың бар кінәсі совет үкіметі бұларды жоққа шығарған діншіл. Бисмиллахиррахманиррахим деп түрмеде отырса да ораза ұстаған қауымдар. Еңбектерінде мақалар бисмиллахиррахманиррахим деп оңнан солға төте жазумен жазған қауымдар. Екіншісі бұл қазақ мемлекеттілігі бар, қазақ ғылымы бар, қазақ тілі ол ғылым тілі, келешекте ұлт боламыз десек, Жапонның тәжірибесін алып, ұлттық тәрбие дәстүрді ұстанып, мұсылман ел ретінде өркениетке елдің есігі ашық келешегі Жапон тәжірибесімен Еуропаға кіруімізге мүмкіндік бар деген, яғни совет үкіметінің қабылдамағандықтары басты саяси кінәлер бұларға қойылған. Сондықтан әрине бұл қазақтың саяси элитасы, діншіл саяси элита болғандықтан да жойылған. Сондықтан қазіргі кезде де осы насихатта бұл үлкен қажеттілік. Себебі біз қазақ елінің мемлекеттілігі Абылай ханнан бастап бергі жаққа келгенін өзінде мысалы қағазға түскен 20-шы ғасыр басында қазіргі мағынасында қазақтың тұңғыш саяси элитасы кім болды? Әлихан Бөкейхан, Ахмет Байтұрсынұлы еңбектері Еуропада неге жарияланды? Ғылыми қажеттілік болды. Қазақ ғалымдар бар екен 20-шы ғасыр басында олар мойындатты. Мұстафа Шоқайдың мысалы 19 жасында Ресей мемлекеттік думасына референтке орналастырған Әлихан Бөкейхан 4-ші мемлекеттік Ресей думасының мүшесі мысалы. Әлихан Бөкейхан еуропалық ғалымдармен Еуропаның 4 жетекші тілінде тең араласқан. Керенский, Лениндармен университетте бірге оқып, олардың есігін батыл ашып кіретін саяси тұлға Бөкейхан сияқты. Қазақ елінің келешегін тек советтік тоталитарлық жүйе негізінде көрмегендігі басты кінә ретінде тағылды. 1927 жылдан 1937 жылға дейін Мәскеуде біздің саяси қайраткеріміз Әлихан Бөкейханов үй қамағында отыруға мәжбүр болды. Қазақ жеріне келуге қауіпті саналып, мысалы қазақтармен араласқа тыйым салынған. Сондықтан біз енді тек советтік кезде совет ғалымдарын ғана насихаттап, совет қазақ ғылым тек совет кезінде, қазақ тарихы 1917 жылдан ғана басталады деген жалған ақпаратпен оқып, мысалы қазақ тарихын шектеп келдік. Ал тәуелсіздік кезде Аллаға шүкір біздің қазақтың саяси элитасы қазіргі мағынада алаш орда үкіметі, алаш партиясы екені және оның басында тұрған саяси қайраткерлер ғалым болғандығы. Еуропалық жетекші Сорбонна, Оксфорд университеттерінде бұлар туралы зерттеу және еңбектер шыққан екен. Біз қазір білуіміз керек, бұны мақтаныш етуіміз керек. Және қазіргі ғалымдар осыны білгенде бұлар келешекке де біз батыл кіруімізге ғылыми жағынан болсын, қай жағынан болсын мүмкіндігіміз бар екеніміздің дәлелі. Бәрекелді. Әңгіме ауанын Айгүл ханым сәл басқа арнаға бұрғым келіп отыр. Жалпы әдебиеттанушы ғалым ретінде осы қазіргі жас ақын жазушыларды қаншалықты оқып отырасыз? Қаншалықты оқуға мүмкіндігіңіз бар қазір? Оқимын, оқуға міндеттімін. Себебі тәуелсіз кездегі әдебиет ол басқаша әдебиет. Біздің аға ұрпақ бар, олар тек социализм, партия, пленум, Ленинді мадақтап келген әдебиетіміз және бар. Бірақ мына 25 жыл болды. Қазіргі біздің қазақ әдебиеті шынында да біз әлемдік деңгейде
әлемдік әдебиет тану мәдениеттен қалай дамып келді, бір сол деңгейде екенімізді дәлелдейтін әп-әдемі прозалық шығармаларымыз бар, поэзиямыз бар. Оның ішінде біздің жастардың жаңа әдебиеті бар да. Біздің қазіргі 20-дан асқан жастарымыз ұлт тоталитарлық әдебиетті білмейді. Ананы жаз, мынаны жаз, партия заказын білмейді. Бұлар Аллаға шүкір мынандай бір қысым көрмеген ұрпақ бар. Әдебиет осылай болу керек деп басты ойларын 21-ші ғасырға сай дамытып келген қазақ әдебиеті бар. Жалпы осы әдебиетте бір әлемдік деңгей туралы, әлемдік бір классика туралы жиі айтылады ғой. Осы әдебиет дегеніміз бір жекелеген бір ұлттардың өзінің бір ішкі сезімдері, ішкі толқыныстары емес пе? Солар тудырған дүниелер емес пе? Кәдімгі сол заманның болсын, сол ақын жазушының болсын, бір сол ұлттың бір рухының көрінісі емес пе? Осыны бір қалай бір салыстыруға болады, қалай бір теңестіруге болады бір-бірін? Одан қалай бір әлемдік деңгей жасауға болады? Ол әр ұлттың бір өзіндік өлшемдеріне байланысты емес пе ол нәрсе? Бұл әдебиеттің ішіне кіретін 2-3 4-ші шартының бірі, сіз айтып отырғаныңыз, бірақ әлем әдебиеті деген ұлттар әдебиетінен тұрады. Ұлттар әдебиеті ұлттық тілдердегі сол ұлттың өздеріне басты рухани құндылықтары. Әдеп деген араб сөзінен әдепті деген сөз, әдептісін жазған. Мысалы, Ахмет Байтұрсын айтады, қазақ әдебиетті асыл сөз деген дейді. Асыл сөз деген адамның жанына, рухына қажетті сөздерді тауып айту асыл сөз болған. Біздің Әл-Фараби бастаған қазақ жеріндегі біздің ғалымдардың бәрін, ғылыми мұрасы болсын, асыл сөз үлгілері болсын, адам жанына қажетті сөздерді айта білу. Адам жанына қажетті сөздер қандай болу керек? Оның ақылына, қиялына, рухына, дін ұстаған адамға жанына қажетті рух сөздерін айта білу керек. Сондықтан әр ұлттың әдебиеті сол тілінде, ұлттық тілінде дамып, және сол ұлтқа басты құндылықтарды, оның ішінде адами, рухани, жақсы мен жаман, оң мен сол, осының бәрі ұлттық әдебиеттерде, ұлттық тілдерде дамып, және әлем әдебиеті деген қазіргі 20-ші ғасыр басындағы әрине оқылмай келе жатқан жүйеге барып құяды. Соның ішінде біздің қазақ, біздің мысалы шетелдерге барғанда біз айтамыз, әдеп деген ол араб сөз әдебиет, орыстар литература дейді, шетелде новел дейді мысалы. Ал осының ішінде басты сөздерді асыл сөз деп айтқан әдебиет теоретигі Байтұрсынов неге сөзді асыл деп айтты? Ол жазылған қазіргі шыққан кітаптардың бәрі әдебиет емес, Ахмет Байтұрсынов айтты. Ол бір жазылған бір шығарма болуы мүмкін, мәтін дейді, мәтін. Бір авторлардың 10 томы шығып жатыр, 15 томы, оның бәрі әдебиет емес. Әдеп деген асыл сөз дейді. Асыл сөз болу үшін ол мағынасы болу керек. Замандасына қажетті сөз айта алды ма? Қазіргі заманға сай үлгі болатын, ұлтқа тәрбие болатын, адамға рухына қажетті үлгі болатын сөздер таба алды ма дейді. Сондай сөздер ғана адамға, ұлтқа, оның жанына әсер ететін сөздер, асыл сөз деп айтамыз деп Ахмет Байтұрсынов пішіп, кесіп айтты. Іздегенге сұраған, дәл осы нәрсені сұрағым келіп отыр өзі де. Қазіргі кезде жаңағы біз айтып отырған кейінгі тәуелсіздіктен кейінгі келген ақын жазушыларымыз, жаңағы өзіңіз айтып отырған ұлтқа қажетті сөзді, асыл сөзді әдебиетімізде қаншалықты айталып жүр? Ол қазіргі кезде бізге не қажет? Меніңше болғанда осы қазақтың тәуелсіздігінің баянды болғаны, қазақ ұлтының сапасы артқаны деген сияқты құндылықтарымыз бар ғой енді біздің. Соны қаншалықты осы қажетті сөзді зиялы қауымымыз, енді ақын жазушыларды зиялы қауым деп айтып жатамыз ғой, қаншалықты дұрыс айта алып жүр? Қазір біздің заманымыз талқыға түсіп жатқан әдебиет бар. Ал енді бұл заманға бағаны қалай болды? Ол бір 25 жылдан кейін бізден кейін ұрпағымыз береді. Бірдемені бағалау үшін ол уақыт өту керек. Величие апеллирует к потомкам дейді. Уақыт өткеннен кейін барып біз жаңағы біткен нәрсеге баға бере аламыз. Қазір замандастарымыз сіздікі оң, сіздікі сол деп айту, ол біздің білімсіздігіміз болады да. Сондықтан қазіргі заман туралы әдемі прозалық шығармалар, поэзиялық туындылар жоқ емес. Бірақ олардың қандай деңгейде көрсете алды, қандай деңгейде екен, ол біраз жылдардан кейін айта аламыз. Бірақ дегенмен тәуелсіздіктің қадірін түсіріп, біздің тарих енді айтылып жатыр ғой деп, Абылай хандар туралы, ұлт-азаттық қозғалыс туралы әдемі-әдемі прозалық туындылар шығып жатыр. Себебі біздің тарихымыз жазылмаған, қазақтың тарихы совет заманында кесілген, тоқтатылған. Сондықтан қазақ жазушылары қазақтың батырлары туралы жазды. Ұлт-азаттық қозғалыстың әр тұрғысынан алып
Кенесары хан, Абылай хан туралы жазуды қазақ жазушылар өзіне міндет етіп алды. Себебі біздің тарихшыларымыз оны жазып, және ол бағдарламаға елге жетіп атқан жоқ. Сондықтан көп жазушыларымызды және қыналайды, бұл тарих болып кетті, бұл қажеттілік туып отыр. Бір осы сатыдан өткеннен кейін біз ол өткенді жазып оған баға бергеннен кейін қазіргі заманның қадірін түсінетін этап келеді. Ол өзімен өзі кейін келетін нәрсе. Осының бәрін өзінің заңдылығы бар, осымен қарау керек. Дегенмен, мысалы, биыл біздің Бексұлтан Нұржекеұлының «Ай дүние-ай» деген шығармасы жазды. Биыл 1916 жыл, мына біздің Жетісу өңіріндегі 1916 жылғы ұлт азаттық қозғалысқа 100 жыл болып отыр. Жаңа Бексұлтан Нұржекеұлының шағын романында Мұхтар Әуезов қилы заманында бастап айта алмаған совет кезінде Жүсіпбек Аймауытұлы Ақбілекте бастап қазақ әйелінің зорлыққа ұшыраған кеңес кезінде көрген сұмдығы. Осы екеуін Бексұлтан Нұржекеұлы жаңағы «Ай дүние-ай» романында қазір отырған. Және архив деректерімен қазақтың діні қалай қорланды, ділі, қазақтың әйел жаңағы дінсіз совет кезінде қандай сұмдықтарды көрді, басынан кешті деген нәрсені бәрін архив деректері негізінде жазып берді. Бұл қазіргі романның бір ерекшелігі. Қазіргі роман тек кейіпкердің не жазушының ой толғауымен шектелмеу керек, оның ішінде құжаттар жүру керек. Мынандай құжаттар бар, мынандай дәлел, мынандай жерде мынандай сұр шайқас болған, осыншама адамдар қатысқан, кім жеңді, қалай болды деген сияқты. Қазіргі бұл прозалық шығармаларға қажеттілік, себебі қазіргі оқырман сауатты, оған бір жазушының айтып отқанына сенбейді, оған дәлелдер жане керек. Бұл постмодернистік романның бір ерекшелігі. Осы жаңа өзіңіз айтып қалдыңыз ғой, Ақбілек дедіңіз, қазақ әйелінің тағдыры дедіңіз. Жалпы сіздің бір қазақ қыздарының тәрбиесі туралы айтып жүргеніңізді білеміз. Жалпы түрлі жиындарда айтып жатасыз, кездесулерде айтып жатасыз. Жалпы қазіргі кезде қазақ қызының тәрбиесіне не жетіспейді? Бір нені үлгі қып, нені үйрете алмай жатырмыз сіздіңше? Біздің қазақ қызының тәрбиесі қоғамдағы қазақ қызының жағдайына байланысты. Қоғамдағы қазақ әйеліне, оның келешегіне қарауға байланысты. Біздің қоғамда қазақтың қызы ол келешек қазақтың анасы деп, қазақ қыздарын ұқыпты етіп тәрбиелеу ол тек отбасында ғана емес, маңайында жүрген елдің де мақсаты екенін мысалы біз басты назарға ала береміз. Мен Мәскеуде оқыдым. Мәскеуде оқығанда жатақханада тұрдық. Грузин, Прибалт елдерінің, армян елдерінің жігіттері сол жерде оқитын өз ұлттарының қызын кітапханадан кешке жақын күтіп алады. Театрға барса шығарып салып, жаңағы ол қыз ашық-шашық кейсе үйіне жіберіп қайтадан киіндіріп ұқыпты болуын сол ұлттың жігіттері қадағалап жүретін. Сонда біз қайран қалатынбыз. Біздің өзіміздің азаматтар бір-бірімен орыс тілде амандасып өте шығатын қазақтардың. Енді соған қарасаңыз, ол ұлттық тәрбие. Ана шетелде жүрген армян ұлтының қызы, Ривалт ұлтының қызы, ол келешек сол ұлттың анасы деп қарайды екен де. Бізде де болған осындай, мысалы, қазақтың жесір дегені болмаған, қазақтың баласы жетім болмаған, себебі қазақтың әйелін ондай жағдайдағы тағдыры бүкіл ру болып, ел болып, мысалы, жетім мен жесір болмаған ортада өскенбіз. Соған қарағанда біз қазақтың қызының әдепті болуын отбасынан бастап, келін болып түскен жерінен бастап, қоғам болып ана деп қарағанбыз ғой, ата бабаларымыз осылай құрметтеген. Енді одан кейін Ақбілектің тағдыры жаңағы мысалы Жүсіпбек жазған совет үкіметі кезінде әдемі байдың қызы анандай ұшырайды. Мысалы коммунист Раушан болды Бейімбет Майлин, оны да білесіздер, белсенділікке итерген қазақ қызының тағдыры ол да опасыздыққа әкелді. Ал енді тәуелсіз кезде осының бәрін біліп отырып біздің бабаларымыз айтып кеткен, қазақтың қызы ол қазақтың келешек ұлтының анасы. Осы тұрғыдан мемлекеттік деңгейде қазақ қызын енді отбасыда тәрбиелейді ғой әкесі мен шешесі, бірақ маңайындағы ел қазақтың қызына өзінің қарындасы ретінде қарайтын замандас жігіттері болса, оның құрбылары да сен анасың ғой, сен былай кіндігіңді ашып жүргенің ол қорқынышты ғой, келешекте сен бала туатын, ұрпақ туатын анасы. Сөйтіп жан жақтан қарасақ, мысалы қазақтың қызы аллаға шүкір біздің инабатты замандастарымыз жоқ емес, және оның кішкентай кезінен сен келешек анасың деп санасына құя беру керек та. Сондай өсіп жатқан қыздар бар аллаға шүкір, олар да өздерін тиіп қорғап жүреді. Жабық шыры ол өзін қорғау үшін, ол сені біреу дұмшалап жаңағы бір кем көрсету үшін емес, өзін жауып жүру ол Прибалт ұлт өкілдерінде де бар, грузин армян халықтарының. Мысалы мен сол кезде 20 жаста оқып жүрміз, ол ұлттарының қыздарын ашық шашық жүрген бір ер бала жібермейтін. Сан рет көрдік, үйіне қайтарып киімін кигізіп сосын барып қадағалап жүреді. Мысалы мен сондай ер азаматтардың, басқа ұлттардың қыздарын қадағалап қорғап жүргенін көрдім.
Сонда ойлайтынбыз, ешкім біздің қазақтың жігіттері қашан оянады екен. Демек, қазақ қызының бір бойындағы бір қате кемшілік болып жатса тәрбиесінде, ол қазақ азаматының да кінәсінен дейсіз ғой, демек. Бәріміздің теледидардан айтпаймыз. Істеп жүрген жерінде оның басшысы мүмкін ондай айтпайтын шығар. Ол қызға басқашаға, ол қарындасым деп қарау керек қой. Сен өзіңді бала өсіріп отыр ғой. Сонда қазақ қызының абыройы жан жақтан қорғалған жағдайда әрине ол міндетті түрде жаңағы ана екенін есінде сақтауға біз көмектесуіміз керек. Аллаға шүкір оны түсінетін қыздар бар. Айгүл ханым, мынаны айтыңызшы, жалпы әдебиеттанушы ғалым ретінде осы әдебиет бір өз заманының жаршысы деп айтып жатамыз ғой. Қазіргі тәуелсіз Қазақстанды ойша бір өткен ғасырлармен салыстыра аламыз ба? Сол заманда өмір сүрген адамдардың бір ойлау жүйесімен, сол замандағы өмір сүрген халықтың бір мұң мұқтажымен бір салыстыра аламыз ба ойша? Қазіргі заман біздің ата-бабаларымыз аңсап кеткен, осыны көре алмай кеткен керемет заманда өмір сүріп жатырмыз. Қаншама қан төгістер болды осы Қазақ жерінде, осы отырған Жетісу өңірінде. Сол не үшін болды? Қара басының қамы емес қой. Ұлт болып қалу және тәуелсіз ел шекарамыз болсын деген, мысалы, Құдайға шүкір жаңа астанамыз бар, иә. Бірақ бізге қазір жетіспей тұрған, мысалы, ішіп жеуіміз тәуір ата-бабаларымыздан. Көлігіміз тәуір, талаптарымыз тәуір. Бірақ солар сияқты біз елге қызмет етудің үлгісінен айырып қалдық. Ол елдің келешегін, елдің абыройын, елдің мерейін үстем етейін деп өмір сүрген ер азаматтардың ісін біз қазір насихаттауды екінші неге қалдырдық та, осы жетіспей жатыр. Отанға қызмет ету, отанды сүю иманнан дейді. Сен тұрып жатқан отанның қадірін білу, осы кездің қадірін білу үшін, мысалы біз алаш мұрасын түсіндіруіміз керек. Алаш қайраткерлерін түрмеде отырса да оразаларын ұстап, намаздарын үзбеген, мысалы қазіргі заманда айтуымыз қажет. Сөйтіп жүріп, қазақ ғылымын дамытып кеткендігін айтуымыз керек. 19 жасар Қаныш Сәтбаев алгебра оқулығын қазақша жазған. Жусаны бар, жаңағы лақтарды айтады, қозыларды айтады. Қазақтың баласы атшыт әдемі мысалдарды математика тілімен. Осы оқулықты 19 жасында жазған мысалы. Өзі осы Совет ғылым академиясын басқарып тұрған Қаныш Сәтбаев совет кезінде көре алмай кетті. Тәуелсіз кезде сол қолжазбаны шығардық 2004 жылы. Қандай қорқынышты замандар болған, қазір Аллаға шүкір ғой мысалы. Осындай бізге отанға қызмет етті. Мына біздің мемлекетімізге әр қазақ оның абыройына міндетті және әр қазаққа байланысты біздің келешегіміз. Осыны есте сақтау керек. Және біреу ойлайды, оны мемлекетті астанада отырған біреу ғана шешу керек деп. Әр қазақ осы үшін жауапты екен есте сақтау. Және әр қазақ ол тігінші болсын, жүргізуші болсын, оның қандай істің басында қалай ісін атқарып отыр. Біздің мемлекеттің абыройы тікелей осыған байланысты. Сонда әркім өз отырған жерінде жұмысын мен қазақ үкіметінің абыройлы азаматы ретінде атқарып отырмын. Менің жұмысым ертең біздің мемлекетіміз ұятқа қалдыратын жағдайда болмаса екен деп іс басында болса, мен ойлаймын, біз Алла қаласа әлде біздің бабаларымыз армандаған үлкен бір ғылыми болсын, экономикалық, саяси тұрғыдан көрінеміз Алла қаласа. Демек, сіздің сөзіңізден ұққаным, осы Қазақстандағы кез келген бір кәсіп иесі, ол жаңағы сіз айтқандай тігінші болсын, такси жүргізушісі болсын, басқа кім дәрігер болсын, өз кәсібінің бір адал профессионалы дейміз ғой, бір нағыз маманы болу керек дейсіз ғой. Маманы ғана ол емес, ол адал қызмет ету керек, имани қызмет ету керек. Ол тек қара басын пайдасы емес, маңайында көрсе аш отырса, ол қалай ғана жинап алған ақшасы оған, енді ол ойлайды ғой байын деп, бірақ маңайындағы ел мұқтаж болып отыр ғой. Кішкене осы имандылық сауаттылық керек те. Мына еврей ұлтында мысалы бұл орнына қойылған. Еврей ұлты мысалы көршісі еврей аш отырса, ол ешқашан той жасамайды. Оларда бұл мықты ұстанған ұлттық бір бірлік бар да. Сенің балаң оқып жатса, мына көршінің баласы не оқымай тұр, ол да сен сияқты еврей ұлтының азаматы. Бізге осы жетіспей тұр деп ойлаймыз. Өте сауатты, бай қуатты азаматтар бар. Меценаттық істеп жатады. Бірақ біз жалпы елге осыны түсіндіруіміз керек те. Мынау маңайымыздағы қазақ ауылда, ол сіздің менің бауырым. Оның баласы оқымай жатса, менің баласым, мен балам Сарбонада оқы деп айтты, ол маған ұят болу керек. Әрқайсымызға осы сана тұрғысынан бүкіл ұлт үшін, уақыт үшін біз жауапты екенімізді қазір аса қажет деп ойлаймын. Айгүл ханым, сіз неден қорқасыз? Мен қорқатыным қазіргі біздің осы тәуелсіздігіміздің қадірін білмейтін ұрпақ бар.
олар осы инкубаторды өткен сияқты да, мысалы бабалар тарихын білмейді, осы тәуелсіздік немен қалай келгенін қадырын білмейді, тарихын білмейді. Осыны білмеген ұрпақ ол ұлтсыз ғана емес, робот сияқты, ішіп, жеп, киіп, керек болса шетелге тұруға дайын болып сөйтіп, отанын да сатып кетіп жатқан осындай бір ессіз ұрпақ бар да. Ертең біздің мемлекетіміз осындай азаматтардың қолына тисе, мен осыдан қорқам, өте қорқынышты. Қандай өкінішіңіз бар сіздің? Өкініш дегенде бір оқылмай, жарияланбаған, бір жерде айтылмаған бір ғылыми бір пікірлерім бар, сондай бір ғылыми тұрғыда, былай Аллаға шүкір. Аллаға шүкір. Неге қарап қуанасыз? Балаларым өсіп келе жатқанына қарап қуанамын. Балалармен бірге өсу, балалармен бірге ер жету қайтадан, балалардың мына оңынан солды деген айырып соған қарап отырудың өзі маған қуаныш. Балаларға үйрету керек, мынау оң, мынау сол, мынау дұрыс. Мынауың оңды, мынауың кішкене ойланады. Осыны балаларыңыз осыны түсінген сайын соған көзіңіз жетсе, мен соған қуанамын. Балалармен бірге есею керек. Сіз үшін әлемдегі ең бір жақсы жер қайсы? Әлемдегі ең күшті жақсы жер менің үйім, отбасым, бала-шағам. Оларды күнде көріп, олардың аман-есендігі, олардың абыройлы істерінің басында болып жүргенін көріп, бұл маған ең бір басты бақыт. Мен үшін бала кезімнен ең маған бір түсімде бір көретін әдемі жер ол менің ата-анамның үйі болатын. Біздің әжеміз кішкентай кезімізде ораза ұстап жатқанын көрдік, сәресін ішкенін көрдік. Қазір періштелер келеді деп сәресіне тұрып таңғы намазын күзеткеніміз сол кез балалық шақта көрген бір ерекше мейірімді періштелерді күту. Осындай ортаны әке-шешеміздің намаз оқығанын совет заманында көргендіктен біз өзім осы ортаны өз отбасымда орнатуға тырыстым. Сондықтан әр адамның сол бала кездегі көрген отбасылық үлгісі, мейірімділік жаңағы Алла жолындағы әжелердің сондай бір ғибадат етуі және оны советтік орта білмесін деп жасырын ұстауы осының бәрі маған бір ерекше бір басқа әлемде болғандай әсер етті. Соны бір деме армандағанды осы есіме түседі, түсімде көрем. Және осыны өз балаларыма тудыруды армандадым және Аллаға шүкір сондықтан өз үйім маған ең әлемдегі ең бір жақсы. Балаларыма бір мейірім шуақ беретін орта. Себебі біздің әжеміз айтатын, әке шешесі тірі балалар үшін жәннаттың есігі ашық дейді. Шындығында балалық кезіміздегі әке шешеміздің осындай ғибадаттың мейірімділік істерінің басында бізге көрсеткен үлгісі бізге жәннатты армандайтын үлгі болып қала бермек. Қолыңызда закон қуаты болса, ең бірінші нені өзгертер едіңіз? Ондай болса мен бүкіл осы маңайымдағы қазақ елі осы адамзатқа мынау өмір шектеулі екенін еске салу керек. Бұл әлем әдебиеті айтып келген, Абай айтқан. Мынау өміріміз шектеулі. Екіншіден адам баласы сынақ үшін келген. Үшінші ол бұл сынақта жан таласпай мейірімді болып өтуге тырысса деп ойлаймын. Қандай арманыңыз бар? Арманым сол біздің отанымыздың мерейі үстем болсын. Және мен зерттеп жүрген алаш ғалымының қадірін түсінетін ұрпақ тура солай үкіметімізге елге қызмет етуді үлгі етсе деп осыны армандаймын. Бірақ анам мұсылман ретінде менің бір арманым бар. Меккені көргім келеді. Қалалардың қаласы деп аталған Құранда енді бір Құран оқыған адамдар біледі. Қалалардың анасы Меккеге баруды әр мұсылман армандайды ғой. Бұл да менің бір арманым. Бәрекелді Айгүл ханым. Осылай уақыт бөліп студиямызға келіп, әсерлі әңгімелеріңізбен, салихалы пікірлеріңізбен бөліскеніңізге алғыс айтамыз. Кәсібіңізге, өміріңізге табыс, береке тілейміз. Рахмет сізге, аман болыңыз. Құрметті көрермендер, осымен бізге бөлінген уақыт өз мәресіне жетті. Естеріңізге сала кетейік, бүгін біздің студиямыздың қадірлі мейманы болған филология ғылымдарының докторы, профессор, ғалым, алаштанушы Айгүл Смәхова ханым. Ал бұл жарты сағат жақсымен өткен жарты сағат болды деп үміттенеміз. Аман, сау болыңыздар.